Сайлау кезіндегі бейбіт шерулерде 4000-дай адам ұсталыпты. Оның 677-сі қамауға алынып, 305-іне айыппұл салынды, дейді ішкі істер министрі. Аяқ астынан ағынан жарылған Ерлан Тұрғынбаев тіпті 5 күнге созылған шерулер кезінде 300-ге жуық полицей зардап шекті деп шағымданғандай болды. Бұл ішкі істер министрлігі өкілдерінің өздері таратқан бейне жазба. Бұл видеоны қарасаңыз, темір құрсанған сақшылар шеруге жиналған халықтан таяқ жеп қарап тұрған сияқты. Более 300 сотрудников полиции получили телесные повреждения. 6 из них находятся сейчас в госпитале. Соны басыма тиіп, құлаңсырап бара жатқан кезімде қасындағы әріптестермен екі қолымнан алып, сол маңда тұрған жедел жәрдемге жеткіздім. Министр жарақат алды деген 6 сақшының бірі осы Жұмабек. Пойыздардағы қауіпсіздікке жауап беретін жолдағы полицияның қызметкері 9-шы маусымда шеру өтіп жатқан жерге көмекке жіберіліпті. Біз барынша бір азаматтарға біз сыпайы болып, тыныштандыру болды. Ол бізге ешқандай ол бұйрық болған жоқ, адамдар күш қолданыңдар, ондай ештеңе болған жоқ. Сондықтан бізде арнайы құрал, ол басымызда каска, ондай ештеңе берілген жоқ. Басы жарылып, миы шайқалды деген тәртіп сақшысы 9 күн бойы ем алып жатыр екен. Ал төсегінің астындағы тақташадағы ақпаратқа сенсек, кеше ғана түскен іспетті. Ғаламтор беттерінде керісінше полицейлердің бассыздығын айқындайтын бейне жазбалар жиі жарияланып жатыр. 9-шы маусымдағы шеруге бармаса да, қамауға алынған астаналық белсенді Дулат Ағаділ полицейлерден жәбір көрген. Дубинкамен ұрды, жаңағындай наручник салып, мен өзімді міне наручник салып, қолымды қайырып шығарып жүрдім. Қолымның көгеріп кеткен жерлері әлі күнге дейін тұр. Міне көгеріп кеткен жер, кеудемде көгеріп кеткен. Қолымды шығарып жүрді, иығымды наручник салып, мына ізі міне наручниктің ізі әлі кеткен жоқ міне. Бейбіт шерулер кезінде ұсталған 4000-дай адамның 1000-і ғана әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Жай ғана хаттама толтырылып босатылған 3000-дай азаматтың ішінде полицейлерден жәбір көргендер болса, бас прокуратураға шағымдана алады. Бақтынұр Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Нұрсұлтан.